Ер жігіт бірге елімен, нан тапқан маңдай термен, сәлемді қабыл алыңдар Нұрландай ақын серіден. Ассалаумағалейкум деп сіздермен амандасайын, қызметіңе келіп ем, армысың асыл ағайын, табылып отқан бүгінгі дүбірлі тойдың төрінен. Ассалаумағалейкум ардақты ағайын. Үлкен рахмет. Ал армысыздар, бармысыздар қадірлі ағайын, құрметті қонақтар. Бүгін міне көңілдері шаттанып, бастарына бақтарып, бар көңілін ақтарып, осы бүгін дәл өздеріңіздей жанына ең жақын деген қонақтарының бүгін басын қосып, осы шаңырақтағы әдемі бір шаттығын сүйіншілеп бүгін той беріп жатқан Рашид ағамыз бен Набат анамыздың шаңырағындағы қазақтың дәстүрлі қыз ұзату тойына қош келдіңіздер. Бәрекелді. Жайқалсын далам гүлімен, марқайсын қазақ ұлымен. Қамқорлық болса ағадан, ілтипат болар ініден. Құттықтаймын сіздерді республика күнімен. Мереке құтты болсын ағайын. Рахмет. Түп атасы тамадан, Өтемістей бабадан, Нұрмандай текті әкеден, Мауядай асыл анадан, тамыр жайып тараған, той беріп жатыр ағайын, Рашид сері, нарағам, Набаттай алтын жеңгемді бақытына балаған, Ірекеңдей ер бар ма, құдайына қараған, қазақ деген халқымның қызметіне жараған, той беріп жатқан әулеттің жұлдызы көктен жансын деп, данасының да бұл елдің, баласының да бұл елдің басына бақыт қонсын деп, қошеметтеп қойшы ағайын, бүгінгі той құтты болсын деп. Бәрекелді, қадірлі ағайын, құрметті қонақтар, бүгін қуаныш, бүгін той. Ендеше қыз бой жетсе құндыздай құлпырады, жар болу жақсы қыздың шын тұрағы. Жат жұрттыққа жаралған нұрдана қыз жарасты қылышпенен ынтымағы деп, дәл бүгін сол ынтымағы жарасып, теңін тауып, үлкендердің ақ батасымен, ата-ананың ризашылығымен ұясынан ұшқалы тұрған әулетіміздің сырғалы сұлуы, ақ маңдайлы аруы Нұрданамызды мына ортаға алдырып, бүгінгі тойдың тамашасын бастасақ, ендеше бүгінгі біздің Нұрданамызды әсем әннің жетегінде төрімізге алып келетін қазақ эстрадасының жарық жұлдызы, қазақтың маңдай алды аруы Жазира Байырбекова. Құрмет қошеметтеріңіз болсын.